Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 16-ші дәріс, дипломды жұмысты рәсімдеу және оны қорғау. Қарастырылатын сұрақтар, мәтінді рәсімдеу, кестелер мен графикалық материалдарды рәсімдеу, формулаларды жазу, сілтемелер, ескертпелер рәсімдеу, пайдаланылған әдеби тізімдерін рәсімдеу, қосымшаларды рәсімдеу, дипломдық жұмысты қорғауға дайындық, дипломдық жұмысты қорғау. Мәтінді рәсімдеуге келетін болсақ, жалпы қандай тақырып болмасын, дипломдық жұмыста мына келесі бөлімдер міндетті түрде болуы тиіс. Яғни кіріспе, бірінші тарауда жалпы теориялық тақырыптың теориясы негізделіп, әдебиеттерге шолу жасалынады. Екінші тарауда практикалық бөлім қарастырылады. Үшінші тарауда зерттеу нәтижелерін өңдеу, яғни өз қандай да бір ұсыныстар, есептеулер осы үшінші тарауда негізделеді. Және қорытынды пайдаланған дереккөздердің тізімі қосымшадан тұрады. Дипломдық жұмыстың жалпы көлемі 60-80 бет шамасында болады. Яғни одан аз, одан көп болса да ол жұмыстың кемшілігі ретінде қарастырылады. Жалпы рәсімдеу А4 форматындағы қағазда бір интервал арқылы терілу керек. Шрифті Times New Roman мөлшері 14. Кестелер мен сызбаларда, сілтемелерде Times New Roman 12 немесе 13 шрифтері қолданылуы мүмкін. Дипломдық жұмыстың беттерін бүкіл мәтін бойынша өтетін нөмірлеу тәсілін қолдана отырып, араб цифрларымен нөмірлену керек. Титул бетті парақтардың нөмірлеріне енгізіледі, бірақ титулдық бетке нөмір қойылмайды. Нөмірлеу кіріспеден басталады. Яғни беттің нөмірін парақтың төменгі жағына ортасыз, нүктесіз қойылады. Тараулар мен бөлімдердің атаулары 2-14 сөздің аралығында болу керек, яғни 2 жолдан артық болмау керек. Атауларға қысқартылған сөздер мен аббревиатуралар, сондай-ақ формулалар енгізілмейді. Бөлімдер мен қосалқы бөлімдердің атауларын азат жол басындағы бос жерден бас әріптен бастап, соңына нүкте қоймастан, астын сызбастан басу керек. Дипломдық жұмыстың тараулары араб цифрларымен нөмірленеді, ал параграфтердің өздерінің реттік нөмірлері болуы тиіс. Яғни 1-1, 1-2 деген сияқты. Кіріспе мен қорытындыға нөмір берілмейді. Жалпы үлгісі тараудың рәсімделуінің берілген, мысалға бірінші тарау болатын болса, оның бөлімдерін біз 1-1, 1-2, 1-3 деп рәсімдейміз. Сол сияқты екінші тарауда сол сияқты рәсімделеді. Әрбір бөлімді жаңа парақтан бастау қажет. Қосалқы бөлімдер бір бөлімнің ішінде өзара мәтіннен 2 жол шегіндіспен ажыратылады. Келтірілетін деректер, сандық мәліметтер және дәйек сөздер түп деректерге сілтемелермен қамтамасыз етілу керек. Әдеби дерек көзден мәтін алу кезінде авторды көрсетпеуге болмайды. Бірде бір сілтемесі жоқ дипломдық жұмыстар авторға түзетуге қайтарылады. Яғни сондай-ақ формулаларды, анықтамалық және нормативтік материалдарды
және басқа да авторлардың жұмыстарына дәйек сөздерді пайдалану кезінде міндетті түрде сілтеме берілу керек осы дереккөзге. Сілтеме бет сайын, яғни дереккөз келтірілген материал орналасқан беттің төменгі жағында беріледі. Дипломдық жұмыстың немесе жобаның мәтінін бет жиектердің төмендегідей өлшемдерін сақтай отырып басу қажет. Яғни сол жақ 30 мм, жоғарғы жақ 20 мм, оң жақ 10, төменгі жақ 25 мм. Әрі қарай кестелер мен графикалық материалдарды рәсімдеу. Мұнда да кестелер қолданылған жағдайда кестелердің тақырыптары қысқа және кестенің мазмұнын толық көрсететін болуы тиіс. Кестенің атауы кестенің үстіне жазылады, яғни мысалы бірінші кесте деп жазылып кету керек. Кестенің реттік нөмірі номер белгісінсіз көрсетіледі. Кестелерді дипломдық жұмыс бойынша оның басынан аяғына дейін нөмірлеуге болады. Жеке тарау шегінде де нөмірлеуге болады. Бұл орайда шифр тарау параграф нөмірлерінен және кестенің реттік нөмірінен тұрады. Дипломдық жұмыста немесе жобада барлық кестелерге сілтемелер болуы қажет. Сілтеме беру кезінде кестені оның нөмірін көрсете отырып жазу қажет. Жолдарының саны көп кестені келесі параққа көшіруге болады. Кестенің бір бөлігін басқа параққа көшіру кезінде кесте сөзі және оның нөмірі кестенің бірінші бөлімінің үстіңгі сол жақ бұрышында бір рет көрсетіледі. Ал басқа бөліктерінің үстіне кестенің нөмірі көрсетіледі және жалғасы сөзі жазылады. Яғни мысалы бірінші кестенің жалғасы деген сияқты. Яғни кестелерден басқа барлық өзге суретті бейнелерді мәтінде суреттер деп атау қажет. Мысалы сызба болсын, диаграмма болсын, сурет болсын. Суретті бейнелерді дипломдық жұмыста тікелей олар туралы алғаш сөз болатын мәтіннен кейін немесе келесі бетте орналастыру қажет. Барлық суретті бейнелерге дипломдық жұмыста сілтемелер берілуде. Дипломдық жұмыстағы сызбалар, графиктер, диаграммалар, суретті бейнелер конструкторлық құжаттаманың бірыңғай жүйесінің мемлекеттік стандарттарын талаптарына сай болуы тиіс. Диаграммалар көрнекі және анық болуы тиіс. Бет жиектеріне түсіндірмелік жазбалар жазуға тыйым салынады. Оларды мәтінде немесе диаграмманың астына орналастыру қажет. Дипломдық жұмысты жазу кезінде диаграммалар мен графиктерді көрнекілік мақсатында түрлі түсті етіп жасауға рұқсат беріледі. Формулаларды рәсімдеу. Мұнда да формула мәтіннен жеке жолға бөлініп көрсетілу керек, яғни ортасында тұру керек жолдың. Яғни әрбір формуладан немесе теңдеуден жоғары және төмен бір бос жолдан кемеміз орын қалуы қажет. Егер теңдеу бір жолға сыймайтын болса, онда теңдік белгісі немесе қосу, алу, көбейту белгілерінен кейін келесі жолға көшірілуі тиіс. Яғни сол таңба келесі жолдың басында да қайталануы тиіс. Формулалар үшін өлшемдер бас әріптер мен сандар 7-8 мм, кіші әріптер 4 мм, дәреже көрсеткіштер индекстер 2 мм-ден кем болмауы тиіс. Әрбір таңбаның мәні жаңа жолдан тікелей формулада келтірілген бірізділігіне беріледі. Және таңбаларды түсіндіру алғашқы жолы соңынан қос нүкте белгісі қойылмастан мұндағы деген сөзден басталады. Дипломдық жұмыстағы формулалар бүкіл жұмыс шегінде формуламен бір жол бойында оң жақ шетінде дөңгелек жақшаларға алынған араб сандарымен реттік нөмірленеді.
Бұл формулаларды нөмірлеу кезінде бөлім шегінде нөмірлеуге болады. Мұндай жағдайда формуланың нөмірі нүктемен бөлінген бөлім нөмірімен және формуланың реттік нөмірінен тұрады. Яғни мысал формуланы рәсімдеудің мысалы төменде келтірілген, яғни формулаға кейін одан, және одан кейін бір жылдан сүрілу керек. Нөмір шетінде нөмірлену керек. Сондай ақ сілтемелер және ескертпелерді жазу рәсімдеу кезінде мынадай ережелер орындалу қажет. Яғни барлық дәйексөздер тырнақшаға алынады. Сөйлем соңында келтірілген дәйексөз, тіпті егер дәйексөздегі бірінші сөз дереккөзде кіші әріптен басталып тұрса да, бас әріптен бастап жазылады. Дәйексөз алынған дереккөзде берілген тыныс белгілері сақталады. Егер сөйлем толығымен алынбаса, алынып тасталған мәтіннің орнына дәйексөз ретінде келтірілген сөйлемнің алдында, оның ішінде немесе соңында көп нүкте қойылады. Мәтінде келтірілген барлық дәйексөздер, сондай ақ көрсетілген сандар, фактілер және мысалдар бойынша пайдаланған дереккөздерге сілтемелер жасалуы тиіс. Әрбір дәйексөздің соңында нүкте қойылмай, араб саны мен сілтеменің реттік нөмірі көрсетіледі. Ал дәйексөз орналасқан беттің төменгі жағында дереккөздің сипаттамасы беріледі. Сілтемелер мен ескертпелер өздері қатысты бетте бір интервал арқылы 10-шы шрифтпен рәсімделеді. Бүкіл жұмыс бойынша белгілі бір дереккөздерден, яғни оқулықтан, оқу құралынан, мерзімдік әдебиеттен немесе алынған жағдайда сілтемелер келтіру қажет. Сілтемелер болмаған жағдайда дипломдық жұмыс қорғауға жіберілмейді. Жұмыста дәйексөз келтірместен пайдаланған дереккөздерге де сілтеме беріледі. Және сілтемелер тік жақшамен келтіріледі. Сондай ақ суретті бейнелерге сілтемелер суреттік бейненің реттік нөмірімен көрсетіледі. Мәтіндегі формулалардың реттік нөмірлеріне сілтемелер шақшаға алынып беріледі. Мысалы, бірінші формулада деп көрсетіледі. Барлық кестелер мен суреттерге мәтінде сілтемелер болуы тиіс. Ал келтірілген мәліметтерге міндетті түрде түсініктеме берілуі тиіс. Кестелер мен суреттерді бірінен соң бірін тиісті түсініктемелерді орналастырмау қажет. Сондай ақ бөлімнің соңында орналастыруға болмайды. Ескертпелер дипломдық жұмыстың мәтінінің кестелердің немесе графикалық материалдың мазмұнына түсініктемелер немесе анықтамалық мәліметтер қажет болған жағдайда келтіріледі. Келесі пайдаланылған әдебиет тізімін рәсімдеуді қарастырайық. Мұнда жалпы библиографиялық сипаттаманың құрылымы төмендегі элементтерді қамтиды. Автордың тегі аты жөні, атауы, кімнің редакциясынан шыққандығы, томы, бөлімі, шығарылымы және басылып шыққан орны, баспасы, жылы. Журналдар мен газеттерден алынған дереккөздерді сипаттау кезінде авторлардың тегі мен аты жөні, мақаланың атауы, содан кейін екі қиғаш сызық арқылы журналдың немесе газеттің атауы, нүкте, сызықша, жылы, сызықша, журналдың нөмірі мен газеттің шыққан мерзімі нүкте қойылады. Төменде мысалда оқу құралы мен мерзімді басылымдарда мақаланың рәсімделу мысалы көрсетілген. Қосымшалар рәсімдеу, яғни қандай да бір себептермен жұмысты негізгі бөліміне енгізіле алмайтын дипломды жұмысты орындаумен байланысты материалдар қосымшаларға шығарылады. Қосымшаларда мыналар қамтылуы мүмкін. Бастапқы және қосалқы сандық мәліметтерден тұратын кестелер, математикалық есептер, формулалар, сызбалар, суреттер,
жұмысты орындау барысында әзірленген нұсқаулар, әдістемелер, қосалқы сипаттағы суреттік бейнелер, бастапқы құжаттама және тағы да басқа. Қосымшалар берілген дипломдық жұмыстың жалғасы ретінде оның кейінгі парақтарында рәсімделеді. Дипломдық жұмыста бір қосымшадан артық қосымшалар болған жағдайда, олардың барлығы араб цифрларымен нөмірленуі тиіс. Әрбір қосымшаның атауы болуы және жаңа парақтан басталуы тиіс. Дипломдық жұмыстың мәтінінде барлық қосымшаларға сілтемелер берілуі тиіс. Және дипломдық жұмысты жазу барысында, мысалы, бірінші қосымша деп жақшаның ішіне алынып кетеді. Қосымшалар мәтіндегі оларға жасалған сілтемелердің ретімен орналасады. Егер қосымша ретінде дербес мәні бар құжат пайдаланатын болса, оны жұмысқа түп нұсқалық күйінде салады. Оның титул бетінің оң жақ жоғарғы бұрышында қосымша сөз көрсетіледі және нөмірі қойылады. Дипломдық жұмысты қорғауға дайындық. Жалпы жұмысты қорғауға дайындау барысын бақылауды ғылыми жетекші жүзеге асырады. Ол студент жұмысының күнтізбелік жоспары негізінде дипломдық жұмыстың дайындық дәрежесін белгілейді және дипломдық жұмысты қорғауға жіберу мәселесін шешеді. Дипломдық жұмыс алдын ала қорғау процедурасынан өту үшін кафедраға жіберіледі. Яғни осылайша дипломдық жұмысты жалпы кафедрада алдын ала қорғау процесі өтеді. Яғни хаттама толтырылып, осы алдын ала қорғаудан табысты өткен және белгіленген талаптарға сай рәсімделген дипломдық жұмысқа ғылыми жетекші жазбаша пікір жазады. Одан кейін бір апта уақыттан кешеміз дипломдық жұмыс ғылыми жетекшінің пікірімен және кафедра меңгерушісінің қорғауға жіберген рұқсатымен бірге сыртқы рецензиялауға жіберіледі. Студент мемлекеттік комиссияға мыналарды ұсынады. Дипломдық жұмыстың хатты мұқабадағы түп нұсқасын, ғылыми жетекшінің пікірін, сыртқы рецензияны, ғылыми жетекшінің тапсырмасын және дипломдық жұмысты орындау графигін, дипломдық жұмыстың дискідегі электрондық нұсқасын, яғни плагиатқа қарсы мәліметтер базасын қалыптастыру үшін электрондық нұсқасын ұсынады. Дипломдық жұмысты қорғау мемлекеттік аттестациялық комиссиясының ашық отырысында жүргізіледі. Отырысқа мемлекеттік аттестациялық комиссия мүшелерінен басқа дипломдық жұмыс жетекшілері, ұйымдардың, кәсіпорындар мен мекемелердің өкілдері, студенттер және барлық ықылас білдірушілер қатысады. Дипломдық жұмысты қорғаудың мына тәртібі белгіленген. МАК хатшысы студенттің тақырыбымен тегін көрсете отырып, дипломдық жұмысты қорғау туралы хабарлайды. Дипломдық жұмыс туралы мәлімдеме жасау үшін студентке сөз беріледі. Аттестациялық комиссия мүшелері студентке оның жұмысының тақырыбы бойынша сұрақтар қояды. Студент сұрақтарға жауап береді. Талқылаудан кейін комиссия хатшысы пікір мен рецензияны оқиды. Қорытындылау үшін студенттің өзіне сөз беріледі. Пікірде немесе рецензияда ескертулер болған жағдайда студент олардың мән-маңызы бойынша дәлелді түсіндірме беруі тиіс. Талқылауға қатысқысы келетін қатысушыларға сөз беріледі. Жалпы қорғау процедурасы осы кезеңдерден тұрады. Дипломдық жұмысты қорғау барысында студент зерттеу тақырыбының маңызын және дипломдық жұмыстың негізгі ережелерін ашуы тиіс. Автордың жүргізілген жұмыстың нәтижелері бойынша түйіндеріне, нұсқаулары мен ұсыныстарына ерекше көңіл бөлу қажет. Мемлекеттік аттестациялық комиссия мүшелерінің алдында сөз сөйлегенде дипломдық жұмыстың авторы жазбаша мәтінді оқымай өз жұмысының негізгі мазмұнын еркін баяндаған жөн. Яғни мазмұн, сөз сөйлеу мазмұны тым көп сандармен
шамадан тыс жүктелмеуі тиіс. Алайда ғылыми ізденістің қорытындыларын, нәтижелерін және соны практикалық ұсыныстарды жеткілікті дәрежеде толық мазмұндау қажет. Тыңдағандарыңызға рахмет.